атыңнан айналай тартарым. Сенен бұл менен қайтай тартарым. Армысыздар, қадірлі өнер сүйер ағайын. Эфирде Күміс көмей музыкалық танымдық бағдарламасы. Өз дәуірінде әннің абайы атанған Жүсекеңнің бипа үнін естігеннен ақ, бүгінгі хабарымыздың Қазақстанның халық әртісі Жүсіпбек Елебековке арналатынын түсінген боларсыздар. Олай болса, сонау арқаның төрінен келген сал серілердің ізбасарларын қарсы алайық. Қош келдіңіздер! Осыншама серілердің барлығын ертіп келген кезде, ғалымаға бүгінгі хабарды қандай әнмен бастайсыздар? Бүгінгі хабарды енді осы жастарға кезек бергеніміз дұрыс қой деп ойлаймын. Жүсекең өзі сонау Қарқаралда туып өскен, мынау Ерлан деген бауырымды шақырып, сол Қарқарал деген әнмен бастасақ деп ойлаймын. Бәрекелді! Ендіше Ерланды ортаға шақырайық. Айналайын қарқаралы, сенен бұлт менен қайғыңай тарқамады. Сайыңнан сайғақ құрлы саяу таппай, мен бір жән қуғын көргін ай арқадағы ғияу. Немене көргін қызы көрмігін дау, жас тәурен жавар балылыттай өрлі өгінде я. Жігітті көксем сердің жүзіммес бе, қайрап ап қалың жауға яу, сермегенде я. Қонғаны ауылымның талдау деймін, жағалай ел жайлау ғаяу, бардау деймін. Кір жылып күндік кескен қайран жерлер, көзіме бір көрінбей ай қалдау деймін. Көгір ай сазға өткен ай шалған дедім ай. Екінің бірі болсам арманым не, бәтиден мәдей деген ай жалғыз едім ай.
Ішіндей абақтының біз жатамыз. Көңілді ғымал ақынай жұваттамыз ал. Алыстан іздеп келген ағайынға тесіктен ала қандай ау тіл қатамыз ай. Тіл ғалым аға, сіз енді Жүсіпбек ағамыздың төл шәкіртісіз. Көзін көрдіңіз, алдынан дәріс алдыңыз. Қазір бізге Жүсіпбек ағаның жалпы өзіңіздің өміріңізде болған бір керемет естеліктермен бөлісе отырсаңыз. Жүсіпбек Елебековтің сол 70 жастағы шәкіртімін. Сол 73 жылы түсіп, 75-те бітірдік. Енді ол кезде ғарекең бар, енді ғарекеңді де мен ұстазым деп есептеймін, өйткені екеуі бірдей болды. Сол Жүсіпбекнің ғажаптылығы сол салмақты болып келеді. Сол жаңа балалар 8 бала оқыдық қой. 8 баланың бәріне біріншіден қарап, қалдарың жақсы ма балалар дейді. Мен бәрі жақсы деп. Содан бір мейірімі түсіп бізге, бүгін жағдайларың қалай дейді, жаман емес деп өзіміз ішінен айтамыз ғой. Сонда Жүсіпбекнің бізге деген құрметін әлі күнге дейін көз алдынан кетпейді. Сосын кешегі бабаларымыздың әндерін қозғайтша, Біржан, Ақан, Үкілі Бұрай, осы Мәдидің, Сәкендердің неше түрлі бір әндерін жаңағы айтады тарихтарын. Содан кейін жаңа Жүсіпбек айтады, бүгін осы Біржанның айтпайынан көрейікші деп, или балуан шолақтың ғалиясынан көрейікші деп жаңа солай бастайды. Әдемілеп бізді қатар-қатар отырғызады, жаңағы әннің текстін жазады. Қайдан шықты, бұл ән не туралы, барлығын енді. Сондай бір мейірімділігі енді әлі өзімнің жүрегімде мәңгілік қалды. Жүсіпбекнің енді тағы да бір ғажап айтып кетейін дегенім, мына менен бұрында Мәдениет Ешекеев деген шәкірті болды, Жәнібек Карменов деген шәкірті, одан кейін Қайрат, енді Мұратбек Жүнісбек деген бізден үлкен әншілер бітіріп кетті ғой. Сол біз оқып жүргенде жаңағы амандасам деп жаңағы Мәдениет Ешекеев келеді. Енді біз ол кезде Мәдениет Ешекеев сол бірен саран ғана көрген адамдармыз ғой. Ал Мәдениет Ешекеев деген денесі биік, шашы бұйра. Содан аға кіруге бола ма дейді жаңағы. Ой, Мәдениетсіме кір дейді жаңағы. Содан мына осы мына оң жағын отырғызады Мәдениетті. Сосын Мәдениетті отырғызады да жаңағы Жүсіпбекнің сол Мәдениеттің ең жақсы айтатын әндерін жаңа біздің біреуімізге айтқызады. Сонда жаңа мәкең бір күн Сұржекейді айтқызып отырып, мінгенім дәйім менің Сұржекейім деген бір әдемі жерлер бар ғой. Сол жерді бір келтіре алмады ма, ана мәкең орнын алып тұрсын бірақ, ей ән жер деп. Сонда Жүсіпбекнің, ей сен мұғалімсің бе, кел менің орным отыр деп. Сондай бір, содан енді біз ойладым, ішінде мәкең керемет айтады екен, кейіннен білдік. Бұл да болса Жүсіпбек Елебековтің әдістемесінің бір түрі ғой, иә, әнді үйретудің, әнді шәкірттеріне ғашық қылудың бір түрі деп айтсақ әбден болатын сияқты. Өте жақсы, өте керемет. Аға, көп-көп рахмет естеліктеріңізге. Аға, олай болса бүгінгі ұстазыңыз Жүсіпбек Елебековке арналған хабарда қандай ән орындайсыз? Енді ән көп қой, мына 2 жыл ғана оқыдық қой, біз сол 2 жылдың бірінші жылында
сүйген ол халық әндерін үйрететін. Сол халық әннің ішінде көк көбелек деген бір жақсы көретін әнім бар. Өз сүйген өзі айтатын, осын маған ғалым осыны әрқашан айтып жүр деп ішеді. Сол көк көбелекті айтып берейін. Керемет. Ұшып жүрген көк көбелек жазайын дертің болсай су себелі вай-ай кеткендей аулың шалғай ей перизат жортайын аш бүрідей тау жебелі вай-ай Ла-ла-ла-лейлем Ха-ла-ла-ла-ла-лай Ва-ла-ла-ли-ла-ли-ла-ли-ла-лай Ха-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 
Көл қопаға ғашығым, мен дөзіңі дей бір бұтаға ғаңай. Кебістің жалаң аяқ, басын еп шығарып, сағалу шедің тен ортаға ғаңай. Халалалайлым, халалалалалай, валалалилалилалай. Дәл қазір Рүсбек Елебековтің тағы бір шәкірті, Қазақстан Республикасының халық әртісі Қайрат Байбосыновтың лебізін тыңдап алсақ. 1967 жылы жаз айында екі жылдық республикалық эстрада студиясы болатын, сонда домбырамен айтылатын бөлім бар, ашылып жатыр деп. Сол экзаменіне бардым, жүсекенге түстім, енді қатаң болды, бірақ сол қатаңдыққа біз өзіміз үйреніп, соны тілеп тұрдық. Бір күні Қаракең Жүсекең алда жоғары қарай кетіп барады, екінші қабатта оқитынбыз, мен артында келіп. Қаракең айтты, Жүсекең мынау Қайратты бала күнінен естіп, шырылдаған керемет әнші еді, бала дауыс қойды. Сосын Жүсекең, білмеймін енді, ана балаларым бәрі жақса, мына Қайраттан әнші шыға ма шықпай ма білмеймін деп сөйледі. Жүрегім зыр қата қалды. Әй, осы сен кеш отырш дейді, кеп отырдым. Ал не білесің айт деді. Қара кесек дүрілдеп тұрып айтқан кезде былай отырған. Екі көзден жас жылап жүрді. Мынау бір нәрсе қонған екен, аллай аллай деп жаңағы тәуба тәуба деп. Асыл ұстаз қашанда болсын жүрегінде, адам баласы ұстазын ешқашан ұмытпайды, сол ұстазына қарап тартылады, содан үйренген әңгімелеріңді кейінгі шәкірттеріңе айтып үйретесің. Боса қамыс басыңа майдауды емен ақ қостым атайдаушым айда деймін алдыңға Барам болмайым, қылаң болдау жығылмаса құлыла кер. Қайда деймін ай, бірбай, бірбай айдайдай, бөмәрі айдай. Орболып
салу жедайым. Шапқан жерің шаттанып, тору жедай қосқан еліңе. Атығай қарауылғаны ол жасалған ботатыр сек қылсағақ сандал кермай бүрбай бүрбай айдайдай беу әне айдай. Мен өлгінің бәңі құлау керім салбырап саптаяқтай төмен ердіңе. Баспа бас қызға бермесін, жануарым мың зарламай басылмас, менің шерім-ай бүрбай, бүрбай айдайдай, беу әне айдай. Жүсіпбек Елебековтің өнегелі өмірі мен тағылымды өнер жолы кеше ғана тарих қойнауына кеткен 20-шы ғасырдың аттай 70 жылын қамтыған зор рухани құбылыс. Жүсіпбек өзінің жарты ғасырдан астам уақытқа созылған ұзақ мағыналы өнер жолын жалғыз жүріп өткен жоқ. Ол Үкілі Ыбырай, Мәди, Ғазиз секілді ұлы композиторларды, Әміре, Ғаббас, Қали тәрізді саңлақ әншілерді көрді. Олардан өрнек алды. Жүсіпбек атамыздың әншілік әлемі туралы сөз қозғалғанда әңгіме ауаны жалпы қазақтың әншілік дәстүрі жайына ауысып, кең арналы мағына табатыны сондықтан. Айзат Қарабекованың орындауында тамаша бір әнді қабыл алыңыздар. Жанарындай сәулемедің көңілімнің
нұрымен әуреледің егіға егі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 г
Кенесары ханның жасағында Басығара деген батыр болған екен. Сол Басығарадан жалғыз Қанапия деген бала қалады. Патша өкіметіне қарсы шыққан Қанапияны түрмеге қамайды. Сонда Қанапия тұтқында жатып ән салады екен. Айтпек, осы әңгімені ары қарай айтып берсеңіз. Жалпы енді Қанапия Басығараұлы Қостанай өңірінің тумасы. Әкесі Басығара Кенесары көтерілісіне қатысқан, оны дұрыс айтып отырсыз. Содан осы Қанапия, Қанапия өзі сол кездегі би болыстардың, сол қоғамның сол қоғамға қарсы теңсіздікке қарсы күрескен адамның бірі, жалғыз Қанапия емес, сол кезде Сары батыр, Аманғали, Тәуке батыр, Иман Жүсіп, міне, сосын барлығы осы сол уақытта үкіметке және патша үкіметіне қарсы шыққан. Содан осы Қанапияны сақталып қалды. Бұл Қанапияны Жүсіпбек Елібеков атамыз Қали Байжановтан үйренген. Жүсіпбек Елібековтен Ғарифолла Құрманғалиев үйренді. Содан енді мынау кейін осы Қанапияны негізгі түбі Арқаның әні. Сол Ғарекенің орындауында сол елге таралып кетті де. Содан батыс өңірінің әні болып кетіп бара жатқан сияқты. Ал негізгі түбі бұл өзіміздің Арқаның әні. Қанапияның сонда жалғыз ғана әні қалған ба? Қанапияның екі әні бар. Ол кезде Пушкин атында кітапхана болатын, қазір енді ұлттық кітапхана. Сонда мен Қанапия Басығараұлының әні деп бір нота жинағында сол бір әнін көріп қалдым. Сонда яғни бұның екі әні болған. Ол басқа... Өйткені неге десеңіз, мына Қанапия сияқты әнді шығарған адамның басқа әні болмауы мүмкін емес. Сондықтан ол ел арасында болды. А бірақ осы халық жүрегінде сақталмай қалды ма деп ойлаймын. Ал мүмкін қазір кейіннен осы Қостанай өңірінің, мына Торғай өңірін іздестірсе, бұл әнің Қанапияның көптеген әндері де табылады деген шығу мүмкін, әрине. Көп рахмет. Олай болса, өзіңізді осы әнмен сахна төріне шақырсақ. Бәрекелді. Жасамнан деп салдырдан қаршаған ай аққан тер маңдайымда оу тамшылады Сапамыз ғана пияу болғанан соң жиылып өңшең қашқан. Ой, жамшылладың әй, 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 өлі дәлі дәдәй, әй, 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 өлі дәдәй, әй, әй, ха-ла-ла-ла-ла-лай. Жасамнан жақын болдың
жараспай ма, оу, боз балалаға, ой. Бала басы қарау ғана пия жем болдым малағыстай. Ой, қандалағаң ай-ай-ай-ай, вәрі-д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 әрі
Осы кітап жазу барысында ел білмейтін тың дүниелер кездесті ме? Енді ол өте көп тың дүниелер. Мен мәселе мысалы Жүсіпбек Елебековтің әкесінің аты Елебек емес, Лебек екен. Лебек. Кейін мысалы шешесінің аты да белгісіз Қымбат. Мен мына Жүсіпбектің қыстауын бәрін таптым. Мына Қабиб апам көз түрінде таба алмай 10 жыл іздеген екен соны. Сосын мен барып, өзім бір тәсілдерім бар, сонымен тауба кеп фотосын көрсеткенде, Қабиб апа жылап жерді, осы ғой, мен жоғалып кетеме деп, мына Семей мен Қарағанды облысының шекарасын түйіскен жерінде, сол жерде ата жұрты бар. Сонда мына Жүсіпбектің өз басынан тауқымет көп өткен, соның бір кереметі бұл кісі, мына 1931 жылы мына ұлы ашаршылық таштан өліп құлаздаған. Сонда Орынбек Бекіп деген кісі құтқарған, оны ешкім айта қоймайды. Мына Қазырам театрдың бұл екінші директоры болған Дінші Әділіп деген кісі болған Қазырам театрдың, содан кейін осы кім болған Орынбек Бекіп деген, бұл Сәкен Сейфуллиннің досы болған, өзі қайратты азамат болған, 37 жылы қала жауы батылып кетті. Сол кісі осы мына Жүсіпбекті ашықтан құтқарып, осы Алматыға алып келген, мына бүкіл Елебектер әулетін құтқарған адам. Сонда енді ол бейнетті әңгімелер оның көп, енді оның қайсы бірін айта берген дейміз. Олай болса, өзіңізден Қаракесек әнін сұрасақ. Қаракесек жөнінде бір ауыз айтып кетейін. Мына Қаракесек әнін, бұл Мәдидің бүкіл әнін бізге, мына төрт әні бар ғой енді. Қаракесек. Бізге сақталған төрт әні бар. Шұқара, Шіркінай, жаңа Қарқаралы. Мен бір әнін кейін таптым. Сол төрт әнін де бізге осы аман есен жеткізген. Оның себебі бұл Жүсіпбектің 11 жасында кімді көрген? Мәдиді көрген. Жақыпбек деген ағасы бар екен. Сол жүгіріп кеп айғай салып, даладан қоян жәрмеңкесінде отыр едік. Айғайлап кірді дейді Мәди, аттан қарғып түсіп. Ғалия, Ғалия деп айғайлайды екен де, ана Жақыпбек ағасы жақсы айтқан ғой Ғалияны. Сол Ғалияны айтқызып, сонда айт, мына бала кім дегенде, ол кезде кішкентай баламын дейді. Менің інім ән айтады деп, соны ән айтып едім, сол қалтасында ақша берді дейді, маған көйлек алып кел деп. Сол бата берген ғой енді. Сондықтан бұл кісі мына Мәдидің әндеріне адал болды. Мәдидің бүкіл әндерін бізге жеткізіп берді. Соның ішінде Қаракесегі бар, Шұқарасы бар. Тіпті одан Бекежанның ариясы қылған кезде Шұқараны айтады екен, анау қарақшының аузынан алсаңдар, оны болмайды ғой деп, соған дейін реніш білдірген екен. Сонда мына Қаракесек өзі бұл үлкен ән Жүсіпбектің айтуында бізге жетіп, енді Қайрекең одан үйренді, ол кісіден біз үйреніп айттық. Мына біздің Біржан Салына құлтым бастаған бүгін мына классицизм дәуірі осы Қаракесекпен түйінделеді. Бұл содан кейін романтизм дәуірі басталады деп мен өзім айтамын. Бұл біздің мына 19-шы ғасырдағы мына ұлы әндердің бір түйіні. Бүкіл мына адамзаттық биікке шыққан, мына бүкіл дүниежүзі осы музыка танушылар бұл әнді өте жоғары бағалайтын, адамзаттың мұңын айтқан ән ретінде. Осында Қаракесек жөнінде осылай айтар едім, Жүсіпбектің бізге соны аманаттап кетті. Тамаша. Олай болса, осы әнді өзіңіздің орындауыңызға тыңдасақ. Сұраса,
ара келсе. Досымнан дұшпаным көп айқалыған өсе. Үстіні де қосма мақтан. Аха, жатып ішеді. Ай, ай, бола табу төсек, ай, әрі дадай еді, әрі дадай еді. Әрі дәдәй әдім, әрі дәдәй әдім. Мен дәмәді қара көктай жаластадам, бар адамдай қар өткеледі ай жалағастадам. Науқасам жанға бата. Аха, жатқан амдай болым адай ашитын ай туысқаным ай, әрі дәдәй әдім, әрі дәдәй әдім ай. Аха, әрі дәдәй әдім, әрі дәдәй әдім. Жүсіпбек Елебековтің төлқұжатына арналған қанатталды әнін Перизат Тұрарованың орындауында қабыл алыңыздар. Gül bakşa gül de ber edim endim.
Жүсіпбек атамыздың ауылында Рымбек Шыбынтайұлы деген палуан адам болған екен. Сол өңірде, сол заманда Абайдың кітабы екі ақ адамда болыпты. Соның бірі Рымбек палуан жалғыз атына айырбастап алған екен. Бала Жүсіпбек Рымбектен ақынның кітабын алып оқиды. Жүсекеңнің Абай өлеңдерін жатқа білуінің, кейін ұлы ақын әндерінің ең үздік нұсқаларының орындаушысы болуының сыры осында. Сегіз аяқ, көзімнің қарасы, айттым сәлем қаламқас, Татьянаның хаты, тағы басқа әндер Жүсекеңнің орындауында кеңінен тарады. Бүгінгі хабарымызға Сұлу Көкшенің төрінен келген Эльмира Төлеубекованың орындауында Абайдың әні Татьянаның хатын тыңдайық. Домбыра жоқ, екшексіз, дарын жоқ, әруақсыз, елсіз, тексіз. Екінші әміреміз тағы өзіңіз, бірақ сіз ең бірінші Жүсіпбексіз. Өмір шіркін самға бөтер сәйгілік,
көз жүгіртсең, ой жүгіртсең, бейне өңмен түсекен. Қасиетті өнер ғана мәңгілік, мәңгі жаса, ән құдіреті жүсекен деп, жыр арнаған екен әріптес досы, актер ақын Шахан Мусин. Бізде мәңгі жаса жүзекеңнің ән құдіреті деп хабарымызды аяқтаймыз. Шаңырағымыздан ән үзілмесін. Алғандай сұлу жонып, өрім талдай. Жасымнан ам, сүйіп айтқан әм болған сон. Жанылмай әлгенге есте қалдай. Кем сүймесам, көк күрліген әсемендай, көңілдің күйін шерген көргім сендай. Болғандайым, мойға Балқытып ерткендей, тербеп жандай. Ахау-ау-ау-ли-ли-ли-ли-дай, ахау-ау-ау-ли-ли-ли-дай, ахау-ау-ли-ли-ли-ли-дай-ли-дай-ли-дай.